Хабарымызды одан әрі қарай жалғастырамыз. Жуырда мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев әділетті Қазақстанның экономикалық бағдары атты Қазақстан халқына кезекті жолдауын жариялады. Президент мемлекеттік басқару ісін жаңғырту, өнеркәсіпті күшейту, білім және ғылым, бизнес салаларына арнайы айқын тоқталып өткен еді. Әсіресе ғылым саласына басымдық берілді. Ғылым және технологиялық саясат туралы заң әзірленіп жатқандығын да мәлімдеген еді. Тақырыпты арнайы қонағымызбен тереңірек талқылайтын боламыз. Сенше таныс болыңыздар. Қорқыт ата атындағы Қызылорда университеті ғылыми жұмыстар және халықаралық байланыстар жөніндегі проректоры Майнұр Бөрібаева. Қадірменді көрермен, біздің мейманымызға қояр сауалдарыңыз болса хабарласыңыздар. Тікелей эфир телефоны 27-90-20, қала коды 72-42. Студия төріне қош келдіңіз, Майнұр ханым. Енді жоғарыда айта өткенімізде мемлекет басшысының жуырда ғана Қазақстан халқына кезекті жолдауы өтті ғой. Енді осы жолдауда ғылым саласына айрықша көңіл бөлу керектігін де баса айтып өткен еді. Енді бұндағы жаңашылдықтардың барлығы да қазір алдағы уақытта ғылымға деген бір ерекше көңіл бөлінеді деген сөзді білдіретіні сөзсіз. Енді өзіңіз қалай қабылдадыңыз арнайы маман ретінде сол туралы айтсаңыз. Біріншіден қайырлы күн. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Енді осы президенттің жолдауын әрине біз өте бір жақсы қабылдадық деуге болады. Біріншіден бұл осы жолдауда нақты-нақты қысқа мерзімде орындалатын мақсаттар қойылды. Барлық сала бойынша. Оның ішінде әрине ғылымға өте көп көңіл бөлінді. Соның ішінде айта кетсем, біздің ғалымдарды, біздің университетті, біздің өңірді қуантарлықтай жақсы бір жаңалықтар айтылды ол жерде. Оны айта кетсек, жаңағы су ресурстары, судың жетіспеушілігіне байланысты осы жалпы Қазақстандағы су мәселесі бойынша жақсы бір проблема көтерілді президентпен. Соның жаңағы әртүрлі жұмыстардың, зерттеулердің, жобалардың іске асырылуына жаңа министрлік құрылады деді су шаруашылығы министрлігі. Әрине ол біздің мына су шаруашылығын айналысып жүрген ғалымдарымызға да бізде университетте сол мамандық бойынша мамандар даярлаймыз біз. Білім бағдарламасы бар. Сол бағытта да бізді өте қуантты. Және екінші айтатын мәселе жаңағы аграрлық ғылымдарды дамыту керектерді. Аграрные науки, жаңағы аграрлық технологиялар бар бізде. Бізде жаңағы аграрлық технология кафедрасы бар, аграрлық технология деген мамандық бар, әр сала мамандықтар бойынша дайындаймыз мамандарды. Сол осы өңірдің өзін айтып отсақ, аграрлық өңір ғой бізде енді, сол технологияларды дамыту, соны цифрландыру, бүкіл жаңа бар жер су, осы су мәселесіне байланысты, аграрлық осы өңірдің проблемін байланысты оны цифрландыру, соның бәрі айтылған болатын, ол әрине бізді өте жақсы бір шабыттанды деуге болады. Келесі және қуантарлық мәселе, Қазақстан IT саласының ең әлемдегі бір үздік елі болу керек деді. Оның ішінде жасанды интеллектті дамыту керек деді. Жасанды интеллект өткен қазір әлемді алып кеткен, әрине ең дамыған мықты мемлекеттер жасанды интеллектпен пайдаланады. Сондықтан Қазақстанда жасанды интеллектке көңіл бөліп, жаңағы университеттерде, орталықтарда сондай дайындық болу керек деді. Сол мамандарды, бұл болашақтың маманы енді қазір өмірімізде уже жасанды интеллект көп бағытта біз пайдаланып келе жатырмыз. Сондықтан бізді қуантқаны әрине жасанды интеллектке байланысты біз осы күзде оңтүстік Кореяның Сеул Тех деген университеті бар. Ол ұлттық университеті, ғылым және технология университеті деп аталады Сеулдың. Сол Сеул Техтің бізде жоғары мектебі ашылғалы отыр. Ол жаңа Корея мемлекетінің өзінің тарапынан қаржыландыру мен ашылатын мектебі болатын. Сондықтан бұл жерде қазір президентіміз осы қолдау көрсетіп, жолдамасында осы туралы айтып дамыту керек деген әрине, біз дұрыс бағытта келе жатырмыз екен-ау, дұрыс әріптестік құрыппыз-ау деген әрине өзімізге бір сенімдік пайда болды. Одан кейін жаңағы президенттің тапсырмасын орындау сол аясында біз ары қарай осы жасанды интеллект мектебін дамытатын боламыз. Жаңағы оңтүстік Корея университетімен бірлесіп, бұл жерде айта кетейін, енді
осы Қызылорда облысының әкімшілігі, біздің ғылым және жоғары білім министрлігі және біздің университет үш жақтан, үш тараптан өте жақсы жұмыс істеп жатыр, өте жақсы қолдау көрсетіліп жатыр бізге осы жергілікті әкімшілік тарапынан. Жасанды интеллекттің керек екен, сондай мектептің керек екен біз болашақта алдыңғы жылдары, келесі жылдары осы Сеултехтің филиалын ашпақпыз. Жаңағы именно осы жасанды интеллект, кибербезопасность дейміз, киберқауіпсіздік бойынша және жаңағы компьютер ғылымдар үш бағыт бойынша филиал ашылмақ. Бірақ енді ол филиал ашу үшін біз қазір осы бірінші жоғары мектептен, высшая школа искусственного интеллекта, сол жасанды интеллект бойынша біз қазір маман студенттерді биыл қабылдадық. Енді іріктеу басталады. Қазір бірінші жылы ағылшын тілін үйретеміз оларға, корей тілін үйретеміз. Олар қазір негізгі біздің сабақтар бар ғой, негізгі дисциплиналар дейді. Соларды оқып өтеді, сосын 3-4 курс уже сол Сеултехтің бағдарламасымен оқитын болады. Сонда бізде өте жақсы жаңалық бар, және осы президент тапсырмасының аясында жаңағы өзінің бір несіне, мәресіне жетеді деп ойлаймын. Түсінікті. Одан кейін ғылым және технологиялық саясат туралы арнайы заң әзірленіп жатқандығында айтты ғой, енді өздеріңіз осы қандай бағыттар қолға алынса деп ойлайсыздар, сол турасында айта өтсеңіз, және жаңа өзгерістерді жалпы неден бастау керек деп ойлайсыз? Енді бұл жерде ғылым және технологиялық саясаттың заңнамасы туралы айтсам, қазір ол мен білімше қарастыруға кетіп қалған, уже үкімет үйіне кетті. Бірақ бұның жаңағы заң жобасын құрастыруда, оның әр жаңағы бабын қарастырып, әр қандай енгізу керек өзгерістер, бұны ғылым және жоғары білім министрлігі Қазақстанның бүкіл ғалымдарымен келісіп отырып, ақылдасып отырып, үлкен көп деген әртүрлі жиындарда талқылап отырып жасаған заңнама болатын. Сондықтан мен ойлаймын, бұл қазір заңның жобасы өте дұрыс қабылданады деп ойлаймын. Өйткені оның ішінде барлық сұрақтар қамтылған негізі. Мысалы, оның ішінде айта кетсек, қазіргі гранттық жобалар бойынша бағдарламалы қаржыландыру, нысаналы жобалар дейміз, сол жобалар бойынша өзінің әртүрлі мерзімдері бар. Конкурстың жариялау мерзімі, экспертизадан өту, сараптаманы өту, одан кейін жаңағы нені бекітіп, договорды бекітіп, жұмысты бастайды ғой ғалымдар. Соның бәрі мерзімдері сақталмай, сол кешігіп басталып, өзі қаржыландыру кеш түсіріп сондай болатын. Бірақ бұл жаңа заң жобасының ішінде оның бәрі қарастылған. Сол жағын әрине қуантады. Барлық ғалымдардың айтқан өздерінің әртүрлі жыл бойы айтып келатқан проблемалар, мәселелер ескерілді деп ойлаймын. Бұл жерде жаңағы жобаларға қатысты, сараптамаға қатысты ұлттық ғылыми кеңестің өзінің полномочия дейміз ғой, иә, жаңағы шетелдік сарапшылардың да өздерінің несі сақталды бәрі. Одан кейін келесі айта кететін ұлттық ғылым академиясының өзінің рөлі, маңыздылығы өз жерде өте жақсы ескерілген. Мысалы, қазір ұлттық ғылыми кеңестер жобаларды қарастырылса, егер бір кейбір жобалар бойынша бір сұрақтар туындап апелляцияға беріп жатса ғалымдарымыз, ол апелляцияны мысалы қазір уже ұлттық ғылым академиясы қарайтын болады. Енді кішкене одан кейін жаңағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы әртүрлі шараларды ол жерде ескерілген. Ол одан кейін мына мемлекеттік сатып алу деген бар бізде барлық жоғары оқу орындарында. Одан кейін мына әсіресе жобаларды, гранттық жобаларды өзін орындалу кезінде әртүрлі приборлар алады ғалымдар, жаңа оның ішінде енгізілген, иә, қаржысында. Одан кейін мына реактивтер алады, әртүрлі жаңағы материалдық техникалық база дейміз ғой, жобаны іске асыру үшін оның бәрі ненің қаржыларының ішінде ескерілген. Бірақ соның сатып алу мерзімі, одан кейін мына жоғары оқу орындарында мемлекеттік сатып алу әртүрлі сатылар өте күрделі, өте қиыны созылып кететін, ұзақта өз мерзімінде алынбайды, ақша қаржы игерілмей қалатын жағдайлар болды. Енді ол жаңағы ғалымдардың да сол қызметкерлердің де кінәсі емес, ол сондай бір не болды, не деуші еді, қалай айтсақ болады, недостаток көп болды сондай заңнама. Сондықтан қазір осы ғылым және технология
экономикалық саясат туралы заңның ішінде оның бәрі ескерілген. Сондықтан жаңа ғылыми зерттеу институттары да, одан кейін бір айта кететін жағдай, жаңа шылдығы деуге болады, жоғары оқу орындарының жаңа ғылыми мектебі бар, өз-өздерін мойындатқан, мысалы әлемге де Қазақстанға да сондай бір орталықтар болса, оған тікелей негізгі жаңа базовый дейміз ғой, финансирование болады. Ғалымдарға. Ол да өте бір жақсы. Әрине. Ол да бір үлкен көмектің, қолдаудың бір түрі деп айтсақ болады. Енді ауыл шаруашылығын табысқа жеткізетін ғылым деп баса айта өтті. Енді аграрлық ғылымды дамытуға біздің ғалымдар дайын ба жалпы? Сол турасын айтсаңыз. Енді әрине дайын. Аграрлық ғылымдар дамытуға әрине дайын. Ғалымдар да бар. Бірақ енді осы жылдар бойы жиналып келатқан проблема ғой, оның бәрі. Бір жағынан қаржы жетіспейді, бір жағынан мамандар жетіспейді. Одан кейін айта кету керек, қазір енді осы аграрлық сала бойынша, ғалымдар бойынша бізде мамандар, ғалымдар қартайып бара жатыр мысалы, иә. Ғылымға жас ғалымдар тарту керек, жас мамандар тарту керек. Екіншіден қыз балаларда, енді ұл балаларда өкінішке орай көп бара қоймайды. Қазір енді агроном боламын мен жаңағы ученый аграрий болғым келеді, мен ана не болғым келеді, су маманы болғым келеді деп қазір сұрасаңыздар, мектеп бітіріп жатқан балаларын үйтіп айта қоймайды әрине. Бірақ жаңағы біздің осы бар ғалымдарымыздың профессор оқушы құрамының өзінің бір жетістігімен, өзінің үлгісімен, өзінің жаңағы әртүрлі технология жетістік әлемге белгілеген, одан кейін осы өңірге бір сыйлы сондай өздерінің бір харизмасы дейміз ғой, одан кейін мына шәкірт тәрбиелеу білу, артынан жаңа ере білу, соның арқасында әрине енді қазір мамандарды біз қабылдап отырмыз. Одан кейін мына грантта көбірек бөлініп жатыр аграрлық ғылымдарға саласына, сондықтан оның бәрі қуантады. Және ғалымдарымыз дайын. Енді әрине қазір міне қаржы да келіп жатыр, грант қаржыландыру. Өзіміз осы жақында суды үнемдеу жаңа технологиясы бойынша осы бағдарламалы нысаналы қаржыландыруға жоба бердік. Енді оны ары қарай енді жобаны ұтамыз ба ұтпаймыз ба, ол енді сарапшылардың еншісінде. Бірақ бәрі өте жақсы қабылдап, осындай қаржыланды бөліп жатыр екен, көрейік, күшімізді көрейік, осындай технологиямыз бар еді деп мемлекет жақсы қолдап жатыр біздің ғалымдарды. Енді ғылымдағы жетістік, ол ең үлкен жетістік деп жатамыз ғой, осы орайда айта өтінші, жаңашылдыққа бет бұрған оқу ордасының жаңа оқу жылындағы бағыттары жаңа қалай болмақ, сол турасында айтсаңыз. Енді біздің университет туралы айтсам, әрине жаңашылдыққа әр қашанда біз бетімізді бұрамыз, әр қашанда қабылдаймыз, әр қашанда іздеп жүреміз. Қай жерде қандай бір жаңалық болып жатыр екен, қай жерде немен бөлісе, қандай жаңа көз қарас әкелсек екен деп осы өңірге де, университетке де, аудиторияға барғанда студенттердің алдында да. Бізде қазір біздің студенттеріміз өте ақылды, өте бізден ойлары озық. Ешқандай ескі материалды, ескі технологиямен, ескі бір жаңалықтармен олар таңғалдыра алмайсың, өйткені сенен де көп біліп тұрады олар негізі. Сондықтан біздің ғалымдар да жаңағы оқытушы құрамызды әрине барлық жақтан жаңашылдықты іздеп, соны көрсетіп, сол үшін біз жаңағы университет тарапынан оқытушыларымыз да, жаңағы оқып жатқан біздің балаларымыз да шетелге жіберуге тырысамыз. Шетелге жоғарғы оқу орындарына, стажировкаға, академиялық ұтқырлыққа барып, олар сол жақтан жаңа технологияларды көрсе, одан кейін біз өзімізге де шақыратын бағдарламамыз бар, шетелдік ғалымдарды. Ол жаңағы білім және жоғары білім, ғылым және жоғары білім министрлігінің тарапынан да қаржыландыру жағынан да бар. Одан кейін университет өз тарапынан да қаржыландырып, сөйтіп шетелден де өте көп шақырып жатырмыз. Олар жаңағы біздің әріптестеріміз де, ғалымдарымыз да келіп, мысалы Финляндия болсын, жаңағы Венгрия болсын, басқа Америка болсын, Ұлыбритания болсын, ол жақта жаңағы сол технология қалай пайдаланады, ол жақта жаңағы білім беру жүйесі қандай, ол жақта жаңағы әр түрлі біздің жаңағы сала бойынша қалай дамып келе жатыр, қандай жаңашылдық бар, бізбен келіп бізге лекция оқиды, бөліседі, аудиторияға балаларға да лекция оқиды. Сондықтан мынандай алмасу жақсы жүріп жатыр.
сондықтан жаңағы осы 2021 жылы Қасым Жомарт Кемел Тоқаев үндеу жасаған болатын, жақсы бір бағдарлама басталған болатын, 500 ғалым деген жобасы басталды. Түсінікті. Сол жобаның аясынан да бізде былтырлары 6 оқытушымыз шетелге барып келді. Қазір міне 14-ті кеткел жатыр шетелге. Алдыңғы легі кетті, қазір енді тағы да өсіп біртіндеп шетелге тағылымдама кетіп жатыр. Енді осы тәжірибе алмасу арқылы ғылымды әрі қарай қазақ ғылымын жалпы әрі қарай дамытуға өзіндік бір септігін тигізетіні сөзсіз ғой. Енді Майнұр ханым, біздің тікелей эфирдегі уақытымызда тәмам болып қалған екен. Өзіңізге осы тұста уақыт бөліп келгеніңізге алғыс айтамыз. Ғылым жолында жасап жатқан жұмыстарыңыз әрдайым жемісті табысты болсын дегіміз келеді. Алдағы уақытта тағы да жаңалықтармен, жаңашылдықтармен өзіңізді күтеміз.